Мысық неге тамақ ішіп болғаннан кейін жуынады? Литва халық ертегісі. Ертеде бір торғай жерден арпаның шашылған дәндерін теріп жей бастайды. Оны бір мысық көріп қалып, бас салып ұстап алады. Өзін жегелі жатқан мысыққа торғай былай дейді: «Мысық мырза, сіз өте тәрбиелісіз, бірақ мен сіздің жуынбай ас ішейін деп жатқаныңызды көріп таң қалып тұрмын. Бұл қалай болғаны?» Мысық қатты ұялып қалады. Ол торғайды жерге қойып жуына бастайды. Торғайдың күткені де осы еді, қуанғаннан пыр етіп ұшып кетеді. Торғайдан айырылып қалған мысық қатты ашуланады. Ол: «Бұдан былай ас ішіп болғаннан кейін ғана жуынамын», деп өзіне серт беріпті.